Армысыздар, қадырлы көрермен, Алматы телеарнасының тікелей эфирінде күндізгі жаңалықтар студияда мен аяулым көлжігіт және әріптесім Бұлбұл Қалнұрқызы. Қазір көретіндеріңіз. Қаржы пирамидасын құрды деп айыпталған вайнерлерге қатысты қылмыстығы сотқа жолданды. Сот отырысы қашан өтеді? Атырауда есірткі қолданған шетелдік азаматша елден шығарылды. Көп балалана неге құжатсыз жүрген? Қазақстанда өндірілетін ұн мен сұйық май Қытай нарығына шығарылмақ. Отандық өнімдерді экспорттаудың тиімділігі неде? Танымал қазақстандық вайнерлер Мейіржан Төребаев пен Мейірхан Шерниязовқа қатысты қылмыстығы сотқа жолданды. Бұл туралы Алматы прокуратурасының баспасөз қызметі мәлімдеді. Ведомствоның хабарлауынша ұйымдасқан қылмыстық топ құрамындағы қаржы пирамидасын құру және оны басқару дерегіне қатысы бар 12 азаматқа айып тағылған. Сондай-ақ 41 жылжымайтын мүлікпен 3 автокөлікке, 9 банк шоты мен 16 компанияның капиталындағы түрлі үлеске тыйым салынған. Ал іс фигуранттары Әділет Ораз бен Әзімжан Сайтбаев әлі халықаралық іздеуде. Қылмыстық іс Алматы қаласы Алмалы аудандық сотына келіп түсті. Аталмыш 12 азамат, соның ішінде әйгілі вайнерлер Мейіржан Төребаев пен Мейірхан Шерниязовты бар. Олар Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 217-ші бабының 3-ші бөлігінде және де 1-2 тармағында көрсетілген, сонымен қатар 262-ші бабының 1-ші және 2-ші бөлімі бойынша айыпталады. Қазіргі таңда сот отырысының уақыты мен күні тағайындалмады. Алматының Алатау ауданында алаяқтық азаймай тұр. Жыл басынан бері 1204 директор келіпті. Олардың басым бөлігі жүргізуші куәлігін аз уақыттың ішінде шығарып беремін деп жалған уәде беретіндер дейді құзырлы орган өкілдері. Олар бұл қызмет үшін 200 мың теңге сұрайтын көрінеді. Сондай-ақ автокөлікке қатысты құжаттарды рәсімдеумен айналысатындарға да тоқтау болмай тұр екен. Мұндай заңсыздықтарға байланысты 174 қылмыстық іс сотқа өткен. Бұл ретте аудандық прокуратура қызметкерлері тек ресми нөмірлерге қоңырау шалып, мамандардан кеңес алуды сұрайды. Қазіргі таңда телефон және интернет қосымшалары арқылы қаражатты шешіп алу және алаяқтардың түрі көбеюде. Және ол туралы прокуратура және өзге де құқық қорғау органдары жүйелі түрде түсіндіруде. Кезекші прокурордың номері осы жерде көрсетілген. Осы номерге қазіргі таңда 12 қоңырау шалынып, тұрғындардың уәждері қарастырылуда. Атырауда көлікті есірткілік мас күйде басқарып, психотропты дәрі сақтаған шетелдік азаматша елден шығарылды. Облыстық полицияның хабарлауынша тексеріс барысында тәртіп сақшылары 30 жастағы елдің және оның 6 баласының құжатсыз жүргенін анықтаған. Шетелдік азаматша Атырау қаласына 2013 жылы келіп, жеке басын анықтайтын құжаттарын жоғалтып алған. Осылайша қалалық полиция басқармасының көші-қон қызметі Атырау перзентханасынан кәмелетке толмаған 6 балаға туу туралы анықтама алып, Өзбекстан Республикасының елшілігіне әйелге еліне қайтару үшін берілетін куәлікті алып беруге ықпал етіп, тиісті заңды көмек көрсетті. Жалғастырамыз. Қазақстанда өндірілетін ұн мен сұйық май Қытай нарығына шығарылатын болды. Екі ел арасында арнайы меморандумға қол қойылды. Келісім бойынша алғашында біздің ұн мен сұйық май Алибаба Групп компаниясының каналдар арқылы Қытайға шығарылады. Аталған тауарлар алғашқы саты бойынша жеткізіледі. Кейін өзге тауарларды да осы жолмен сату көзделіпті. Сауда және интеграция вице-министрі Қайрат Төребаевтың айтуынша, бұл біздің кәсіпкерлерге жақсы мүмкіндік. Бизнес иелері осылайша әлемдегі ең ірі дистрибьютер арқылы тауарларын көршілерге экспорттай алады. Келесі жылдан бастап қазақстандықтар ауыл халқының табысын арттыру жобасы бойынша тиімді шарттармен шағын несие ала алады. Министрліктің ақпарына сай ауылдық елді мекендер мен шағын қала тұрғындарының бизнес ашуға және жұмыс істеп тұрған кәсібін кеңейтуіне жылдық 2,5% мөлшерлемемен 7 жылға дейін кредит рәсімдеуіне мүмкіндік бар. Несие қаражатын беру операторларын облыстардың жергілікті жерлердегі әкімдіктері мемлекеттік сатып алуды өткізу арқылы айқындайды. 2023 жылы жобаны іске асыру үшін республикалық бюджеттен 52 миллиард теңгеден астам қаржы бөлу көзделіп отыр. Қазақстанның халық артисі, балетмейстер, педагог Болат Аюханов 85-ке қараған шағында өмірден өтті. Бұл жайында Қазақстан Республикасының мемлекеттік академиялық би театры хабарлады. Қазақ балетінің аңызына айналған Болат Аюханов 1938 жылы Семей қаласында дүниеге келген.
1965-2010 жылдар аралығында қазақстандық композиторлардың музыкасына 30-дан астам балет, 150 концерттік нөмір қойған. Өнертану профессоры, Халықаралық ақпараттандыру академиясының академигі құрмет белгісі, еңбек қызыл ту ордендерімен марапатталған. Мен жастарға сенемін. Алматыда осындай атаумен оқушылар арасында республикалық айтыс өтті. Жыр додасына аймақтық сайыстардан іріктеліп алынған 20 жас ақын қатысты. 10 жұп болып айтысқандар жастар жайлы жырлауға келгенде алдыларына жан салмады. Биыл жыр додасында еліміздің қай өңірі белсенді. Жас ақындардың дайындығы қандай? Суырып салма өнерді тамашалап рухани байып келген әріптесім Жадырау Маржан тарқатады. Алашатын ұран қылған, азаттығын жүрән қылған республикалық оқушылар айтысы бұйыл Алматыда осымен 6-шы мәрте өткізіліп отыр. Атадан қалған өнерді дәріптеген жарыстың дәл Абай атындағы дарынды балаларға арналған мектеп интернатында өтуі дәстүрге айналған. Ал өнер додасына қатысып бақ сынаған ақындар еліміздің түкпір-түкпірінен атап айтқанда 8 облыс пен 3 республикалық маңызы бар қаладан келген. Жыл сайын қатысушылардың саны да айтыстың деңгейі де артып келеді дейді ұйымдастырушылар. Айтыстағы дәстүр бойынша барлығы да қарсыласын қапы қалдырып оза шабуға тырысты. Жігер берген біздерге сөз қалған маңған бабамнан мен жастарға сенемін. Айтысты өткізудегі басты мақсат ұлттық өнерді ұлықтау, жастардың бойында патриоттық сезімді қалыптастыру. Биыл жыр додасының бәсін арттыру үшін жүлде қоры екі еселеніп отыр. Жүйріктердің ішінен жорта шыққан тұлпарлар қомақты қаржыны қанжығаға байлайды. Жүлделі орынға ілікпегендер де құр қол қайтпайды дейді ұйымдастырушылар. Бұл жолы айтысқа елімізге белгілі Айтақын Бұлғақов, Ринат Зайытов сынды айтыскерлер төрелік етті. Оқушылардың енді айтысқа бейімделуі бізді қуантады. Өйткені болашақ жастардікі десек, кешегі арыстандай айбатты, жолбарыстай қайратты, қырандай күшті қанатты, мен жастарға сенемін деген мағжан аталарының сенімін, солардың аманатын ақтайтын, алаш арыстарының осы ұрпаққа артқан үмітін, сенімін ақтайтын жастар осы бүгінгі мектеп қабырғасында жүрген оқушылар. Ал осылардың киелі өнерге, атамұра, ақсүйек өнерге бет бұруы әрине бізді қуантады. Шын жүректің шабысы шыңдалатын додада жас ақындар жақсы өнер көрсетті. Бастысы атамұра өнердің ұмытылмай келе жатқаны қуантады. Жадырау Маржан, Жақсылық Тілепберген, Алматы телеарнасы. Құрметті көрермен, әзірге келіп түскен ақпар легі осы. Толығырақ қорытынды жаңалықтардан көріңіздер.